Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен осындай ұнтақ жармасы қосылып жасалатын шоколадты бәліштің рецебімен бөліскім келеді. Менімен бірге болыңыздар. Ыдысымызға 2 жұмыртқамызды салып, оның үстіне қантымызды саламыз. Жақсылап ағарып көпіргенше араластырып аламыз. Содан кейін оның үстіне ерітілген сары майымды салдым. Содан соң айранымды құйып, салқын айран жарай береді. Оның үстіне ас содамды салып, тағы да араластырып алған болатынмын. Сұйық массам әзір болғаннан кейін осылай ұным мен какаомды бірге араластырып, ситадан өткізіп салдым. Сол кезде біздің қамырымыз өте жақсы көтерілетін болады. Мінекей біздің шоколадты массамыз әзір болды. Ендігіде оның үстіне ұнтақ жармамды салып, жақсылап араластырып, 5 минутқа қойып қоямын. Ұнтақ жармамыз осылай бөртіп, жақсы болып көтеріліп, қоюлана түседі. Мінекей біздің массамыз осылай болып шығады. Енді біз оны 180 градуста 30 минут пісіретін боламыз. Мен табама осылай май жаққан болатынмын. Тек қана астыңғы жағына ғана жағамыз, жан жағына жақпаймыз. Сол кезде біздің тестіміз жақсы көтерілетін болады. Мінекей осылай дұрыстап жіберген болатын, тегістеп пешіме салатын боламын. Одан кейін біз шоколадты ганашымызды әзірлейміз. Ол үшін осындай сары май, оның үстіне шоколадты салып, микроволновкада ерітіп алдым. Мінекей шоколадты ганашым дайын болды. Мінекей 30 минуттан кейін мен ағаш таяқшамен тексеріп, піскенін өте нәзік шоколадты бәлішіміз әзір болды. Оның үстіне шоколадты ганашымды құйып, осылай жағып шыққан болатынмын. Сіздерге сгущенка жақсаңыздар да болады, немесе басқа кремдерді жақсаңыз болады. Мінекей осылай біздің бәлішіміз әзір болды. Өте керемет, өте дәмді сондай шоколадты ұнтақ жармасымен қосқанда ол өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіз. Мен осылай әсемдеп шыққан болатынмын. Бәлішіміз әзір. Менімен бірге болғаныңызға рахмет. Каналыма тіркеліп лайк басып қолдап кетуіңізді сұраймын. Рахмет.